Қаламызда Орлетех әлеуметтік білім беру жобасын қолдау мақсатында ақпараттық науқан басталды. Аталған жоба 18-ден 35 жасқа дейінгі жастардың әлеуетін көтеруге бағытталған. Яғни қатысушылар IT саласының бірнеше бағытын меңгеріп, кәсіби маман болып шығады. Өрлетек жобасы IT-шме құзыреттілікті дамыту орталығының бастамасымен жасылған білім беру жобасы. Жалпы орталық мүмкіндігі шектеулі адамдарды халықтың әлеметтік осал топтарынан шыққан және жастарды заманауи кәсіптерге оқыту және жұмысқа орналастыру мақсатында құрылған. Жалпы IT-шме фонды бұл 4 жыл болды осы Қазақстанның түкпірінде, яғни облыстар бойынша жасалатқан жобалары көп. Бұның барлығы, жаңа айтқандай, осы заманауи, бүгінгі трендтағы білімдерді, жаңа бағдарламаларды жүзеге жобаға асырады. Яғни біздің миссиямыз ол сен өзіңнің жаңа нұсқаңды табу керексің, яғни өзіңнің жаңа форматында өзіңді таныстырып, өзіңді жан-жақты дамыту керексің. Сол бойынша, яғни жастарға көмек жасау. Курс қазақ, орыс және ым ишара тілінде жүргізіледі. Жобаға қатысуға 18-бен 35 жас аралығындағы кез келген азамат өтінім бере алады. Ал іріктеуден өткендерді алда қызықты бағдарлама күтуде. Жалпы бұл кезеңмен тұрады. Бүгінгі, яғни 2 сағатта біз таныстыру күні болады. Одан кейін soft skills бір апталық лагерге барады. Бағдарламадан өткен студенттер ол жерде, яғни демалады, жаңа кішкен бір-бірімен танысады, яғни жаңадан достар табады. Және 2,5 айлық hard skills ол жерде, яғни нақты таңдаған no-code. Мысалы, бүгінгі біздің жобамызда 3 бағыт бар. Яғни ақылды интеллект, no-code, одан кейін UI-UX дизайн дейміз, веб-дизайн. Осы нақты таңдаған білімі бойынша сол жерде 2,5 айлық курс өтеді. Курс біткеннен кейін олар өздерінің жобасын қорғайды, яғни дипломный работа дейміз ғой, сол секілді. Соны қорғағаннан кейін IT-шме фонды бұларға жұмыс тауып береді. Еске сала кетейік, IT-шме қоры 2020 жылдан бастап еліміздің барлық өңірлерінде жүзеге асып келеді. Ал өрлетек әлеуметтік білім беру жобасы былтыр тек Батыс Қазақстан өңірінде қолға алынса, биыл еліміздің өзге де өңірлерін қамтыды. Курсты тәмамдаған түлектер IT саласында жұмыс істеуге құзыретті маман болып шығады. Ел бойынша 200 маманды оқыту жоспарланған. Ең бастысы, бұл жерде берілетін білім тегін. Оқу аяқталғаннан кейін арнайы мамандар түлектерге жұмысқа орналасуға көмектеседі. Марат Казан, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.